Оңтүстік Қазақстан облысында дәрі-дәрмек жасап шығаратын Химфарм акционерлік қоғамы өндірген өнімдерінің 7,5% Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Монголия және Түркменстан елдеріне экспорттайды. Мемлекетіміз дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннен соң бұл көрсеткіш 2 есеге көбейді. Сәйкесінше тартылатын инвестиция көлемінен өндіріс қуаттылығы да артады деген болжам бар. Қазірдің өзінде бұл компания өнім түрлерін біршама ұлғайтқан, сол үшін онда арнайы ғылыми зерттеу сынау орталығы да ашылды. Жаңа нысан соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Қазір мамандар бисепторл, гепарин сынды жаңа дәрілерді өңдеумен айналысып жатыр. Осылайша сырттан тартылатын инвестиция мөлшері 100 миллион ақш долларын құрамақ. Для нас на самом деле это большая возможность. Біз үшін әрине шын мәнде үлкен жол ашылды деуге болады. Инвестицияның арқасында заманауи технологияларды игере бастадық. Дәлірек айтсақ, біз қазір GMP халықаралық сапа стандарты бойынша жұмыс жасауға көштік. Бұл алыс жақын шетелдердің нарығына төтеп беретін бәсекеге қабілетті өнім шығаруға толықтай мүмкіндік беріп отыр.